Ассаламу алейкум ағайын. Алматы арнасының тікелей эфирінде қорытынды жаңалықтар. Студияда мен Өмір Әнуарбек және әріптесім Бұлбұл Қалнұрғызы. Бүгін көретіндеріңіз. Алматыдағы нөмірі 4-ші қалалық клиникалық ауруханасының бас дәрігері Қанат Тезекбаевтың үстінен қозғалған қылмыстық іске полиция департаменті Серік Күдебаевтың қандай қатысы бар? Неге бас дәрігердің жұбайы бұл іске тікелей президенттің араласуын сұрап отыр? Арнат Дүйсенің бейнематериалында. Бұдан былай ТМД елдеріндегі кедендік мәселелер жылдамырақ шешілмек. Мәжіліс депутаттары кеден органдарының қызметін үйлестіретін құжат жетілдірді. Бұл туралы қорытынды жаңалықтардан көріңіздер. Алматыда олимпиада және әлем чемпионы Жақсылық Үшкемпіров атындағы белдесуден халықаралық турнир өтіп жатыр. Елімізде тұңғыш рет жалауын көтерген жарыста кім жеңімпаз атанды? Жалпы жүлде қоры қанша? Толығырақ мен Қуан Нұрақын баяндаймын. Әлемдік дағдарыс пен күрделі ахуалға қарамастан Қазақстан тұрақты даму және жан-жақты диалог саясатын ұстанып келеді. Бұл туралы Қасым-Жомарт Тоқаев Нью-Йоркте өтіп жатқан Біріккен Ұлттар Ұйымының бас ассамблеясының сессиясында айтты. Қазақстан президенті әлем елдері басшылары мен өкілдерінің алдында 20 минут сөз сөйледі. Мемлекет басшысы дағдарыс пен қоршаған ортаның құлдырауына ықпалын тигізетін әлеуметтік, экономикалық және технологиялық теңсіздікке алаңдаушылық білдірді. Қасым-Жомарт Тоқаев ұлттық саясатта протекционизмнің артуы халықаралық әріптестік пен ынтымақтастыққа нұқсан келтіруде деп санайды. Сонымен қатар ядролық қаруды толығымен жоюды қолдайтынын білдірді. Бұл жаһандық мәселені шешуде Қазақстанның тұңғыш президенті елбасының қосқан үлесін ерекше атап өтті. Жоғарыда аталғандардың барлығы тереңде жатқан дағдарыстың негізгі үрейі. Бұл қиын жағдайда Қазақстан жан-жақты және тұрақты даму, жан-жақты диалог пен бейбіт күш-жігер саясатын берік жүргізіп келеді. Ядролық қарудан азат бейбітшілікке қол жеткізу менің елім үшін басты басымдық болып қала береді. Бұл ұмтылыс бізге ядролық қаруды жою үшін жаһандық қозғалыстың алдыңғы қатарында болуға моральдық құқық беріп, қазақ халқының жалпы ұлттық бірегейлігінің ажырамас бөлігіне айналды. Бас ассамблея алаңында сөз сөйлеуге шықпас бұрын Қасым-Жомарт Тоқаев Украина президенті Владимир Зеленскиймен кездесті. Екі елдің көшбасшылары бірін-бірі жоғары мемлекеттік лауазымға сайлануларымен құттықтады. Келіссөздер жүргізген соң қос мемлекет басшысы өз елдеріне іссапармен келуге шақырды. Қазақстан президенті Грузия, Польша, Болгария президенттерімен және Иордания королімен кездесті. Олар түрлі салалардағы өзара тиімді әріптестік туралы талқылады. Бұдан былай билік басқару шешімдерін қабылдау барысында азаматтардың құқығы жоғары қойылады. Өйткені азаматтар билік органдарының шешімдері мен іс-әрекеттеріне шағымданған кезде құқықтық даулар көп жағдайда тең шешілмейді. Бүгін Әділет министрлігі мен жоғары сот осы міндеттерді шешу мақсатында әзірлеген әкімшілік рәсімдік іс жүргізу кодексінің жобасын таныстырды. Қазіргі таңда билік органдары дауларды азаматтық сот ісін жүргізу тәртібімен қарастыратын болса, жаңа кодексте сот ісін жүргізудің әкімшілік түрін енгізу ұсынылып отыр. Бірнеше жаңа ұғымдар бар. Мысалы, жаңа ұғым әкімшілік орган енгізіледі. Қазіргі кезде әкімшілік орган ол мемлекеттік орган, ал заң жобасына сәйкес әкімшілік орган ол мемлекеттік ғана емес, басқа органдар және ұйымдар осы ұғымға сәйкес болады. Жаңа кодекс ол мемлекет және жеке тұлғалар және заңды тұлғалар арасында даулар шешу үшін енгізіледі. ТМД елдеріндегі кедендік мәселелер енді жылдамырақ шешілетін болады. Ол үшін мәжіліс депутаттары кеден органдарының қызметін үйлестіретін құжатты жетілдірді. Яғни 1994 жылғы кеден істеріндегі ынтымақтастық және өзара көмек туралы келісімге өзгерістер енгізу туралы хаттаманы ратификациялау туралы заң жобасы бүгін парламент мәжілісінің жалпы отырысында мақұлданды. Бұл құжат ТМД-ға қатысушы мемлекеттердің үкіметтері арасында ынтымақтастықты кеңейтуге және тереңдетуге мүмкін бермек. Хаттама кеден саласындағы ТМД нормативті құқықтық базасына жүргізілген түгендеу қорытындысы бойынша ТМД елдерімен бірлесіп әзірленді.
Аталған келісім ТМД мемлекеттердің кеден қызметтерінің өзара іс-қимыл тәртібін реттейтін негізгі халықаралық шарт болып табылады. Келісімге қол қойғаннан бері 25 жылдай өтті. Сол себепті аталған келісімнің нормаларын тиісті өзгерістер енгізу жолымен жетілдіру қажет. Мәліметтерді беру, сауалдардың нысаны мен мазмұны, сауалды орындау, алынған ақпаратты пайдалану мәселелеріне қатысты бірқатар негізгі баптарға өзгерістер енгізу ұсынылады. Вице-премьердің айтуынша, 1994 жылғы келісім шарт бойынша ақпаратпен алмасудың барлығы тек орталық кедендік органдар арқылы жүзеге асады. Ал бұл кедендік шаралардың мерзімін 6 айға дейін ұзартады. Жаңа хаттаманың арқасында уақыт 1 айға дейін қысқармақ. Әлихан Смайылов қазір ТМД мемлекеттермен бірлесіп көлеңкелі импортқа да тосқауыл қойылып жатқанын айтты. Мысалы, мынау Қытай республикасымен өзара саудамыз, сыртқы саудамыз қазір 13%-ке де өссе де, біздің жаңағы алынатқан кеден баждары мен салықтардың көлемі 3 есе тез өсіп жатыр. Ол дегеніміз жаңа көлеңкелі экономика қысқарып жатыр деген сөз. Сол көлеңкелі импорттың көлемі азайып жатыр деген сөз. Біз соған барлық кеден әкімшілендіру жұмыстарын жетілдіріп атырмыз. Осыған байланысты жаңағы анау Қырғызстан, Қазақстан шекарасындағы проблемаларда туындады кезінде. Біз мына жерде қысқан кезде жаңағы көлеңкелі импорт Қырғызстан арқылы бізге келе бастады. Қазір біз сол әріптестерімізбен бірге бұл жұмысты игердік, бір қалпына келтірдік. Аударма ісін жолға қоймай, қазақстандық әдеби шығармаларды әлемдік деңгейге шығару мүмкін емес. Ол үшін елде аударма мектептерін ашып, халықаралық мәдени қатынасты нығайту қажет. Бұл туралы бүгін Алматыда басталған екінші халықаралық жазушылар форумында айтылды. Үш күнге созылатын алқалы жиында әлемнің 18 елінен келген 81 жазушы, аудармашы, публицистер мен әдеби сыншылар бар. Толығырақ тілші бейнематериалында. Жазушылардың жылдар бойы көтеріп келе жатқан мәселесі Алматы әкімдігінің қолдауымен өтіп жатқан халықаралық форумның негізгі тақырыбы. Осы уақытқа дейін қазақстандық әдебиетшілердің ішінде саусақпен санарлықтарына өз шығармаларын өзге тілге тәржімалап шетелдік оқырмандарға ұсынып келді. Десе де олардың арасында да алаяқтарға алданып қалғандар да бар. Менің романым испан тілге аударылған кезде болды. Мен оны Испаниядан келген өте үлкен беделді аудармашыға оқытып, мынау жағдайы қалай деп едім, бұл испан тілінде аударылмаған кітап деді. Бұны испан тілін білмейтін адам аударған деді. Мінекей осындай жағдай бізде орналы бастады. Осылайша жазушы Смағұл Елубайдың кітабы компьютердегі бағдарламаға салынып, тікелей аударыла салынған. Осы сынды проблемаларға жол бермес үшін алқалы жиында бас қосқандар өзара халықаралық ынтымақтастықты нығайтып, бірлесе жұмыс істеу керектігін айтты. Перевели в Америке. Біз Ақшта Абджамал Нұрпейістің кітабын аударғаннан кейін, ондағы оқырмандар осындай керемет жазу бар екеніне таң қалды. Олар тек жазушымен ғана танысқан жоқ, бүкіл қазақ жұртымен, әдет ғұрпымен, өмір сүру салтымен танысты. Тіпті ол шығарма Нобель сыйлығына да үміткер атанды. Демек біз аударма арқылы таса қалып жатқан таланттарды тани аламыз. Аудармамен жұмыс істеу үшін 4 мәселе қарау керек. Бірінші, біз кімді аударамыз? Екінші, қай тілге аударамыз? Үшінші, кім аударады, содан аударған кітаптарды насихаттау. Сондықтан ең бірінші осын мәселен басын шешіп алу керек. Үш күнге созылатын халықаралық форум барысында қатысушылар көркем шығармаларды аудару мәселесімен қатар әдебиет әлеміндегі байланысты да сөз етеді. Арнат Дүйсен, Мұрат Тайжан, Алматы телеарнасы. Қамауға алынған бас дәрігер Тоқаевтың тапсырмасынан кейін босатылды. Естеріңізде болса, Қанат Тезекбаев қалалық мамандандырылған ауданаралық тергеу сотының қаулысымен 2 айға уақшаулау изоляторына қамалған еді. Күдіктіге Қылмыстық кодексінің 317-ші бабы 3-ші бөлімі, яғни медицина немесе фармацевтика жұмыскерінің кәсіптік міндеттерін тиісінше орындамауы деген айып тағылған. Осыдан кейін Қанат Тезекбаевтың әйелі мемлекет басшысына хат жазған болатын. Мән-жайдың ақ-қарасын анықтаған Арнат Дүйсен толығырақ тарқатсын. Адам өміріне араша болам деп айыпталған Қанат Тезекбаевтың жары отағасының қамауға алынғанына байланысты ел президенті Қасым Жомарт Тоқаевқа ашық хат жазған болатын. Онда ол Алматы қалалық полиция департаментінің басшысы Серік Күдебаевтың ұлының өлімінен кейін дәрігердің тұтқындалғанын айтады.
бүгін түстен кейін дер кезінде мемлекет басшысы да бұл іске араласты. Қасым Жомарт Кемелұлының өзінің әлеуметтік парақшасында ақшыта жұмыс сапарымен жүрсе де, бұл оқиғадан хабардар екенін жеткізді. Тоқаев өзінің Twitter парақшасында аталған оқиға президент әкімшілігі, денсаулық сақтау министрлігі, Алматы қаласы әкімінің бақылауында екенін жеткізді. Осы тапсырмадан кейін Қанат Тезекбаев қолхатпен босатылды. Ал өз кезегінде дәрігердің әріптестері кез келген қайғылы оқиғадан кейін дәрігерлердің қолына кісен салатын болсақ, науқастарды кім емдейді деп ашынды. Великий доктор такой. Амусов деген білікті кардиолог дәрігер болғаны. Соның айтатыны, мен сияқты ең жоғары деңгейдегі дәрігердің қолынан бірнеше мың адам қаза тапты. Егер мен соларды ескеріп мамандығымнан бас тартатын болсам, онда менің көмегіме 10 мың, тіпті одан да көп адам мұқтаж болады деген. Егер біз Қанат Тезекбаев сияқты мықты мамандардың жолын кесетін болсақ, медицина саласы құлдырауы мүмкін. Ал қала тұрғыны Полина Кучавина бас дәрігер Қанат Тезекбаевтың алдында бірнеше рет болғанын айтады. Тіпті балтыр денсаулығы сыр беріп, күрделі ота жасатуға тура келген. Жұмысына адал кәсіби дәрігердің дер кезінде денсаулығыма араша түспегенде қазіргі халім мүшкіл болар ма еді дейді. Он врач с большой буквы. Меніңше, Қанат Тезекбаевтың аты алтын әріппен жазылу керек деп есептеймін. Себебі біздің отбасымыздың бірнеше мүшелері сол кісінің қолынан ота жасатты. Бәрі сәтті аяқталды. Айтар алғысымыз шексіз. Тіпті денсаулығымыздың жағдайына қарай өз ақыл кеңесін аямайды. Қалалық денсаулық сақтау басқармасындағылар тергеу жұмыстары бітпейінше ешқандай ақпарат бермейміз деп отыр. Ал қалалық полиция департаментінің басшысы Серік Күдебаевтың ұлы Нұрсұлтан Күдебаевтың өліміне дәрігердің қандай қатысы болуы мүмкін екенін қорытынды сараптама шешпек. Арнат Дүйсен, Нұржан Оразбеков, Алматы телеарнасы. Ал жыл басынан бері екі ананың өміріне араша түсе алмаған үшін қызметінен босатылған Алматы облысының Сарқан аудандық ауруханасының бас дәрігері қызметіне қайта оралды. Естеріңізде болса, ақ халаттылардың жаппай арыз жазып жатқан сәті әлеуметтік желіге тарап кеткен болатын. Дәрігерлер мұндай қадамға басшыларының жұмыстан қуылғанынан кейін барған деді. Алматыда өгей әкесі сабап тастаған екі жастағы баланың жағдайы әлі қыл үстінде. Бүлдіршін комадан шыққан жоқ. Ол өкпені жасанды желдету аппаратына қосылған жабық бас, сүйек мұй жарақаты, мұйдың соққысы және басқа да дене жарақатын алған. Шолы оқиға Аружан Сайынды бей жай қалдырмады. Балалар амбудысменті бүлдіршінге шетелде балаларға өмір сыйла бағдарламасы бойынша оңалтуға көмектесуге уәде берді. Айта кетейік, жан түршігерлі қылмыс жасаған азамат ұсталып, кінәсін мойындады. Тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Браконьерлер бассыздығын доғарар емес. Енді Батыс Қазақстан облысында киелі жануар киікті аулап, мүйізін кескендер қашпақ болған жерінде ұсталды. Кастлов және Жанғали аудандарының шекарасындағы Бұлақсор және Секессор жеріне жақын маңда Лада Приора маркалы көлігіндегі қаскерлер инспекторларды байқап жеткізбеудің амалын жасаған. Жол бойы автокөліктің терезесінен айғақ заттарды лақтырып отырыпты. Ақыры инспекторлар автокөлікті тоқтатып, толық тексеріс жүргізеді. Нәтижесінде 16 калибрлі мылтық, патрон салғыш, пышақ, қолара және 17 дана киік мүйізі табылды. Қитұрқылық әрекетін жүзеге асыра алмаған Жұлдыз кентінің 1992 және 93 жылғы азаматтары ұсталды. Қазір тергеу шаралары жүргізілуде. Назарларыңызда жаңалықтар. Air Астананың кей бағыттарға билеті өзге әуе компанияларына қарағанда 34%-ға қымбат. Бұл туралы индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігі Азаматтық авиация комитеті төрағасының орынбасары Айбек Әлжанов мәлімдеді. Айтуынша, аталған әуе тасымалдаушы тарифтерінің жоғары екендігі комитет монополияға қарсы ведомствомен бірлесе отырып жүргізген талдаудың арқасында анықталған. Значительное превышение цены у Air Astana. Air Астананың басқа әуе компаниялармен салыстырғанда бағаны шарықтатқанын анықтадық. Мәселен, Air Астананың Нұрсұлтан Ақтөбе бағытындағы тарифтері басқа әуе тасымалдаушылармен салыстырғанда 34%-ға жоғары. Дәл осындай мәселе Скат әуе компаниясында да байқалуда. Мәселен, Шымкент Ақтау бағытындағы билеттер өзге әуе компанияларынан 29%-ға жоғары. Азаматтық авиация комитеті ел тұрғындарының шағымдарына байланысты монополияға қарсы ведомствоға талап хат жолдаған. Онда Air Астана және Скат компанияларына тексеріс жүргізуге бастамашылық етіп отыр. Себебі дәл осы екі әуе тасымалдаушы әуе нарығында басымырақ. Атап айтсақ, 70%-ды құрайды. Енді аталған екі компанияның бағаны негізді негізсіз көтеруіне байланысты жіті тергеу жүргізілуде. Егер тариф құнын негізсіз шарықтатқаны анықталса, әлбетте жауапкершілікке тартылатын болады, дейді Айбек Әлжанов. Жалпы әуе билеттері
билеттерінің бағасы елімізде бір жылда 8,4% жоғарылағанын атап өту керек. Алайда кей өңірлерде қымбаттау одан да жоғары. Мәселен, Маңғыстау облысында 24,4%, Жамбыл облысында 19 және Атырау облысында 16,9% өскен. Билет құнының жоғарылауы мегаполистерде де айқын байқалады. Мысалы, Алматы қаласында 9, Шымкент пен Нұр-Сұлтанда 7% қымбаттаған. Контроль за безопасный. Тарифтердің қымбаттауын ең алдымен әуе кемелерінің жеткіліксіздігімен байланыстырамыз. Демек, қажетті сұранысты қанағаттандыратындай шақтарымыз жоқ. Бұдан бөлік, әуе отыны құнының жоғары екендігі де билет бағасының қымбаттауына келуде. Сондай-ақ тарифтердің жоғары болуына кей бағыттар бойынша бәсекелестіктің жоқтығы да қатты әсер етеді. Қазақстандағы мектеп оқушылары еден жууға дайын емес, тіпті білім нысандарында оған мүлдем қолайлы жағдай жасалмаған. Ата-аналардың басым бөлігі бұл балалардың өз арасындағы әлімжеттікке алып келуі мүмкін десті. Ал оқушылар тарапы талап қойылса ортақ болсын дегенді алға тартты. Басты назарда бағдарламасына іліккен бұл мәселе туралы толығырақ келесі сюжетте. Еңбек бәрінде еңбек дейді, менімше талай асулардан, талай сатылардан бала шыңдалып шығарады деген ой келеді маған. Еден жууға байланысты, енді біздің мектебіміз міне көріп тұрсыз кішкене ескілеу мектеп. Егер мектеп тап-таза болып кәдімгі жарқырап тұрса, біз айтуға да жақсы, істетуге де жақсы. Осы мектепте еден жуып жұмыс істедім, балалар маған көмектесті, бірақ өте қиын жағдай. Жанаш еді, мама осы жұмысыңды қойшы, осы жұмысыңды өз жұмысыңды істеші деп Жанаш еді. Мен қарсымын. Ол үшін медициналық талаптардың бәрін орында өрек. Барлық жағдай жасалған жоқ біздің әлі мектептерде. Балаларда психологиялық жағынан дайын емес. Біздің балалардың ойынша әзірше олар біздің мектепке білім алу мақсатында келеді. Олардың қазірге былайша айтқан кезде басқа нәрсеге уақыттары жоқ. Олар сабақтан тыс қосымша сабақтарға барады, өздерінің үйірмелеріне қатысады. Сол себепті мектепке келген негізгі мақсатын орындап қайту керек деген ойдамын. Барлығына уақыт бөліп, уақыт табуға болады. Денсаулықты мысалы етіп, оны сылтау жасауға болмайды. Көп деген қозғалыс тұрады, ертең баланың денсаулығына зиян келтіреді. Ол бізге өте үлкен зиян болып кетті дағы, біз одан кішкене ұтылып қаламыз. Сондықтан мектепте балалар өздерін ғана қанағаттанатын нәрсені орындап, ал күнделікті полын жууға арнайы адам жүрген дұрыс деп ойлаймын. Мен ойлаймын, еден жууға осы бастаманы қолдаймын бір жағынан. Себебі балалар өз отырған бөлмесін, сыныбының таза болған деген жауапкершілік артады деп ойлаймын. Қоғам пікірін қағайырған оқушының еден жуу мәселесі басты назарда бағдарламасында қызу талқыланды. 50 минут бойы ой жарыстырған қос тарап мектептердің бұл жүйені енгізуге түк дайындығы жоқ екендігін ашық айтты. Десе де бірі оқушының еден жуғанынан ұтылмаймыз десе, екінші жақ еңбекке баулудың басқа тәсілін енгізуді ұсынды. Өз балаларының былай еден жуғанын қаламаймын. Қоғамдық орында, тоқедері, кеңестер одағының кезіндегі саясат. Бізге үлгі бола алмайды дейсіз ғой? Жоқ, ол үлгі бола алмайды. Ол қатып қалған ештеңе жоқ, артқа қарай бұрыла берсек. Сіз былай қарап тұрсаңыз, кешіріңіз, сол заманда еден жуған балалардан жаман болып кеткен бала жоқ қой. Кеңестік кезеңдегі еден жуудың тәсілі бір басқа, ал жапондықтардың үлгісі бізге қажет ақ деген ойда айтылды. Онда бір сыныпта 40 бала оқиды, 840 бала бүкіл мектепті тазалауға кірісті. Әр сыныпты жууға 12 баладан жұмыс жасайды екен. Әр қайсы өзінің шама шарқына қалай жұмыс жасайды. Дәл сол сәтте көрерменнен келіп түскен қоңырауда онсыз да ақсап тұрған білім сапасын көтермейінше еден жуу жүйесіне қыруар қаржы шығындаудың қажеті жоқ дегенді алға тартты. Қазір балдарды оқуға қызықтырудың өзі мұң болып тұр. Өйткені бағдарламалар өте ауыр, сабақтар өте ауыр, сабақ уақыты ұзақ. Біз егер мұндай мәселелерді енгізетін болсақ, балдар оқудан, мектептен қашатын болады, бармайтын болады, жылайтын болады. Бұл бірінші мәселе. Екінші, оқушылардың арасында үлкен психологиялық жаңағыдай өзгерістер, бір түрлі таптар пайда болады. Анау істейтін, анау істемейтін, анау жуатын, анау жумайтын деген сияқты. Анау армия тіліне айтқанда дедовщина деген нәрсе бар. Еден жуудың арты ерегіске айналып кетпес үшін оқушылар талап бәрімізге тең қойылсын деп отыр.
Осыған қарсымын, өйткені біздің мектепке және басқа да мектептерде өздерінің арнайы техникалық жұмысшылар бар, және олардың міндеті, біздің міндетіміз сабақ оқу деп ойламын. Еден жуға немесе мектептің тазалығын сақтауға әрине де қарсы емеспін. Өйткені біз өзіміздің үйімізді алатын болсақ, біз ол жерде еден де жуамыз, ыдыс та жуамыз, кез келген жұмыстарды атқара береміз. Ал мектеп ол біздің екінші үйіміз. Біріншіден біз мектепке келеміз білім алу үшін, ал үйімізде біз ондай әртүрлі еңбектерді жасай аламыз деп ойлаймын. Еден жууға мен қарсымын. Еткені бұл барлық жұмыстарды біз үйде де жасаймыз негізі. Мен неге жуым керек деп санасасың ба? Иә, мен қарсылықтан тамын. Өйткені оқушы барлығымыз бір сыныпта оқығандықтан тәртіп бәрімізге ортақ болу керек. Алматы мектептерінің әрқайсысында шамамен 15 еден жуушы, 5 аула сыпырушы бар екен. Ертеңгі күні оқушылардың еңбегін пайдаланып кетудің соңы, нәпақасын тазалық жұмыстарын жүргізіп тауып жүрген кісілердің жұмыссыз қалуына кері әсерін тигізуі мүмкін деген проблема да көтерілді. Ал білім беру нысанының шаруашылық жөніндегі жауапты мамандар баланың қауіпсіздігін мойнымызға алмаймыз деп кесіп айтты. Мен егер де бізде қазір мектепте оқып жатқан балаларға егер еден жуған кезде, ертеңгі химиялық заттарды қолданған кезде балаларға қазір аллергия деген нәрсе көп балаларда, балаларда емес ересектерде де экологиядан. Сол себепті сондай жағдай болып балаға бір қауіп төнген жағдайда мен осы мектептің шаруашылық жұмыс жөніндегі орынбасары ретінде мен ол нәрсені өз мойныма ала алмаймын. Тобықтай түйін, студияда сөз жарыстырған қонақтардың бірі қайткенде де еден жуып намысшыл ұрпақ тәрбиелеу мүмкін емес десе, екінші жақ әуелі тәрбие сосын білім дегенді меңзеді. Басназарда бағдарламасының келесі шығарылымында күнделікті тұтынып жүрген ас-ауқаттың сапасы сөз етілмек. Тікелей эфир нөміріне хабарласып, шағымдарыңызды ашық айта аласыз. Арнат Дүйсен, Айгерім Ердәулет, Алматы телеарнасы. Алматыда 13 мың адам жұмыссыз. Бұл тек тіркеуде тұрғандары ғана. Оның басым бөлігі жастар болса керек. Өйткені енді екі қолға бір күрек таппай жүрген. Бірақ қолында дипломы бар азаматтардың шын мәнде оқуын аяқтаған соң жұмысқа орналасқанына көз жеткізу көзделіп отыр. Ол үшін қоғамдық кеңес мүшелері барлық жоғары оқу орнының ректорларымен кездесіп мәселені шешпек. Ал жастар практикасы бойынша азаматқа небәрі 6 ай уақытша жұмыс тауып беру аздық етеді дейді мамандар. Біз барлық оқу орнының ректорларын жинап, студенттің оқуды тәмамдаған соң шын мәнінде жұмысқа орналасқанын қағаз жүзінде емес, іс жүзінде анықтауын сұраймыз. Сондай-ақ жастар практикасы бойынша қазір уақытша 6 айға жұмыс тауып береді. Ай сайын төленетін қаржы 52 мың теңге. Уақытын ұзартып, төлемін арттыру үшін. Спорт жаңалықтары. Алматыда Қазақтан шыққан тұңғыш олимпиада және әлем чемпионы Жақсылық Үшкемпіровтің жүлдесіне арналған халықаралық турнир өтті. Елімізде белдесуден тұңғыш рет ұйымдастырылып отырған жарысқа тілшімізде қатысып қайтқан еді. Алматы қаласында емес, Қазақстанда тұңғыш рет өтіп жатыр. Өйткені біз белдесуді неге өткізіп жатырмыз? Белдесу ол қазақ күресі, дзюдо, грек-рим, еркін күрестерінің шаңырағы дейміз. Құрметті көрермендер, бүгінгі шараға балуандар сақадайса, қазір өздеріңіз көріп тұрғандай жеребені сарапқа салу рәсімі жүріп жатыр. Жалпы бүгінгі шараға Қырғызстан, Өзбекстан және тағы да басқа шетелдерден 80-ден астам балуан бақтарын сынамақ. Жарыстың жүлде қоры 1 миллион теңге. Бабы келіскен палуандар жүлдені сарапқа салуды бастап кетті. Сайыстың бас төрешісінің айтуынша, белдесуге еліміздің ең мықты спортшылары қатысып жатыр. Бірер минуттан кейін балуандар боз көлемге шығады. Қазір біздің қасымызда бүгінгі шараның бас төрешісі Ержан Белгібаев мырза тұр. Ержан аға, енді бүгінгі шараның негізгі фавориттерін айта кетіңізші жарыстың. Ассалаумағалейкум, спортсүйер қауым. Бүгінгі шарамыздың, бүгінгі жарысымыздың басты үміткерлері, фавориттер Түркістан облысынан келген Мұзапар Ерсұлтан бауырымыз бар. Алматы қаласының палуаны Руслан Абдыразақов, сонымен қатар Шамшиев Саят деген палуандарымыз бар, бас үміткерлер. Былтырғы халық барысында екінші орынға ие болған Жиентайып деген палуандарымыз бар. Сол үміттер, сол палуандар шығады деп ойлаймыз осы жарыста. Ал Жақсылық Үшкемпіров өзге құрметке ризашылығын білдіріп, Алматы қаласы әкімдігінің қолдауы үшін алғысын айтты. Осындай шаралар жиі өткізіліп тұрса, күрестен әлем чемпиондары көптеп шығатынына сенімді екенін сөз етті. Бұның барлығы жастарға кішкене демеу болып, менің артымен еретін
Избасабарым көбірек болса деген ниет қой, бәрімен спортпен алыса екен, ертең осындай азаматтар елді басқаратын, біздің туымызды желбірететін жастар, сондықтан да денсаулық күшті болып, халқымыздың қамын ойлайтын азаматтар көп болса деген ниетпен осы жарысты өткізіп отырмыз. Атаулы жарысқа ұлт мақтанышы Жасыл Үшкемпіровті өмірдегі ағайындары, белгілі азаматтар да қолдай келіпті. Қазақтан шыққан жалғыз қазақ болып тұр қазір, сол күрестен олимпиада чемпионы. Тәуелсіз елдің өзінде, мысалы, кеше ғана күреш жарыстары өтті ғой, мысалы, чемпион мен шыққан жоқ. Ол ұятта, мысалы, мынандай батыр халықтың ұрпағы болғандықтан, сондықтан ол Жақсылық ағамның жаңағы жігіттік мінезі, характері оны чемпион қылған, ойлаңызшы. Сондықтан Жақсылық ағамыздың ізін басатын ұлдар келе берсін дегім келеді. Және сол қарапайымдылығын, адамгершілігін, жұмсақтығын, өзі бір жапырақ болса да, жүрегіне бүкіл қазақ сиіп кетеді ғой бұл кісінің. Тура сондай болуды бәрімізге нәсіп етсін. Біздің көне күресіміздің жаңғырту жолында жасалатқан әрекет, шынымен мен ойлайым, бұл күрестің болашағы зор деп, өйткені өте әділетті, мысалға басқа күрестермен салыстырғанда деген сияқты, біздің бабаларымыз да дәл осындай ережемен күрескен кезінде деген сияқты. Сондықтан ризашылығымды білдіргім келеді. Сонымен сайыстың қорытындысы бойынша алматылық Бауыржан Қабай үшінші орын алып 200 мың теңге иеленсе, үшінші орынды түркістандық Музафар Ерсұлтан алып, қанжығасына 300 мың теңгені басты. Ал бүгінгі турнирдің жеңімпазы 500 мың теңгенің және алтын белбеудің иегері қызылордалық палуан Нұрым Сәлімгерей атанды. Бұл айтулы жарыс дәстүрге айналып, келер жылы да жалғасын таппақ. Қуан Нұрақын, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы. Алматыдағы Балуан Шолақ атындағы спорт кешенінде жасөспірімдер арасындағы әлем чемпионаты жалауын көтерді. Олар 4 күн бойы 16 түрлі салмақ дәрежесі бойынша бақ сынасады. Байрақты бәсекеде әлемнің 61 елінен 500-ге жуық жас татами шебері өзара мықтыны анықтайды. Айта кетерлігі, осы чемпионатты өткізуге Қазақстаннан бөлек Моңғолия және Біріккен Араб Әмірлігі де үміткер болған. Осы дүбірлі додада ел намысын 20 дзюдошы қорғайды. Әрбіргеге мемлекеттерден әлем чемпионының жүлдегердері бар. Япониядан бар, Бразилиядан келіп атыр жүлдегерлер бар. Сондықтан бұл жарыс өте биік деңгейде өтеді. Бүгінгі хабарымыз осымен тәмәм. Мен сіздермен ертеңге дейін қоштасам. Ал қазір алда жаңалықтардың орыс тіліндегі шығарылымы. Онымен таныстыратын әріптесім Диля Мұхамеджанова. Диля, тізгін өзіңде.